Жігіттер, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Жора, жора, жора. Ал, брат, үстіңнен жаман иіс шығып жатыр бар ғой. Мынаны сеуіп алшы, мә. О, от души. Көріп жүрмін, алдын көріп жатсам бәрі ғой. Аузың сасып жатыр, брат. О, ассалаумағалейкум, жігіттер. Фу, брат, үстің сасып жатыр. Өзің қалтаңнан тастамашы мынаны. Неге ұқсайды деп қалсай. Брат, аузың сасып жатыр. Бықсып жатыр, ауыз, ауыз бықсып жатыр мынаның. Фу, ит өлген ба, бірдеңе мына ауыз. Фу. Уф. Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да жол. Жұрттың бәріне машина. Е, 18-ге толамыз, сразу машина аламыз. Мен де 18-ге толдым. Ертесіне туған күнім ба, ар күні барамын да право аламын. И ар күні машина аламын. Сразу машина, қалада ехтеп жүреміз, жора. Ары бері. Сосын қыздарға айтса, сен қыздарды отырғызып, ойбай. Ойлашы, ойлашы. Че там, брат, не істейміз? Шинаға, киноға барамыз, жора. Слушай, машина аласың ғой конкретно? Аламын, сен ше? Алдым ғой, мен алып жатырмын уже, алып жатырмын үйдегілер. Жүрсек. Ема, ана, брат, машина мощь екен, иә? Е, күшті машина деймін, брат, ол. Брат, сосын остановка тұр екен, мына жерде мен кеттім, автобусқа отыра салайыншы. Автобуспен қайтып келейін, жора. Иә, сен ше? Таксимен ғой, мен асығыс, уақыт жоқ, жора. Ей, байдың баласысың ба Амал сен? жоқ, не Ей, досым, барасың ба киноға? О, нағашы, қалайсың? Жақсы ба? О, бәске, жиен, қош келдің. Ә, жан, аман қош келдің. Жиен, о, жиен, қош келдің. Мынау сен бөлмең. Давай. Бір қасып ал да, сосын душқа түспақ ма? Иә. Бар, бар. Жиен, жиен. Е, жиен, Раука, кел, шай ішеміз, кел. Кел, ұялмай отыр, кел. Молодец. Қандай болды, жиен, душ қандай болды? Жақсы екен, көке. Е, жиен, алтын жиен, ақ жиен бар. Төсекке жатма, демал бар. Ән. Келіңіз, көке. Ей, жиен, қойшы, ей, қонақсың ғой, бар, демал. Жиене үйді жинап, төсек жинап, ыдыстарды жуып, үйді тазалап, сосын бір ақ шайға сабағыңа мақұл ма, е? Ёпта. Ала қой, бәшке. Қонақ, 3 күн қонақ. Одан кейін үй қызметшісі. Алло, мама, ақша салып жібере аласыздар ма? Өзімен өзі жүр ғой, ол маған ешкім әңгіме айтқан жоқ оған. Өзімен өзі. Че там? Ала салшы, братан. Не бұл, қарызың ба алдындағы? Иә, братан, қарыз ғой. Стой, от души, браш. Е, Рауан, сен ана жақта үшінші курстар шақырып жатыр. Е, бош, е, бош, е. Уақыт жоқ, отыр. Ал, братан. 147, 546, 96, 1200 теңге единица тарифқа түсіру қой. Қылыш, ұштай. Давай. Е, қылыш, бергелеу. Ал, братан. Қарын ашты, сэндвич, кола қойып тастай, 3 ай, босай, босай. Саламатсыз, аға, мынау удостоверение тастап, бір қарызға бір сэндвич бере аласыз ба? Ет әкеліп бере алмаймын. Жоқ, бере алмаймын. Жолға да ақша қалмады. Мен тағы да жаяу айтатын болдым ғой. Өмірді сағындым. Міне, жан, үйден шықтым, автобусқа отырайын деп жатырмын. Кішкене күте тұр, е. Ей, қарындас, таныспадық па? Жоқ, таныспаймын. Менде Камри 55, 35 есть, үйім бар, жұмысым бар. Баймын мен, в общем. Че там, танысамыз, а? Мен сізге жоқ дедім ғой, жігітім бар менің. А? Таныспаймын дейді? Мына машинаны менсінбей тұрсың ба? Жүр онда жігітіңмен жаяу. Жаным, привет! Мен сені күттім, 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 ай. Өзіңсіз өмір мәнін жоқ. Ұрасың, бол, брат, күтіп тұрма. Смело ғой. Сөйлеспе, брат, вообще сөйлеспе. Сразу тық, тық, тық. Жора. Смело ұйықтатамын қазір бар ғой. Ашуы бар, ашуын жұтқан адам ең мықты. Жоқ, жігіттер. Ей, ренжіме, брат, е? Ей, Ей, түгелсей. ей. Қорқақ, шорқақ. Молодец, красавчик. Сен жеңетін ше, брат. Істемейді, брат. Ашуы бар, ашуын жұтқан адам ең мықты адам. Қанша, қанша рет жүріп тұрсам, осыдан ба. Болды, мен сенімен жүрмеймін, шаршадым. Е, бір емес, екі емес, қалай жүрмейміз, а? Ашуы бар, ашуын жұтқан адам ең мықты адам. Өмір ай, өмір ағын судай, адамның жаны қауырсында. Алло, е, қойшы, шешең. Е, брат, мынау натуре чимкентский анау. Таза шымкентский ғой. Шымкентский ғой, ема, Шымкенттің бәрі солай сөйлейді. Е, шешеңдеп кетіп бара жатыр ғой, жора. Ауылдың адамдары ғой. Бәрі шымкентский. Е, тоқтаңдаршы, болды. Мына қашанға дейін шымкентский, шымкентский дей бересіңдер, жігіттер, бар ғой. Шешеден боқтаса шымкентский, тәртіп бұзса шымкентский, қойсаңдаршы, жігіттер. Просто мен жаным ашиды. Білесіңдер ғой шымкентский емес екенін ше. Тәртіп көрген, зың-зың жігіттер ғой, батыр жігіттер ғой, Шымкенттің балдары ше, мысалға ше. Жамандасаңдаршы, Санкт-Петербург жамандаңдар, Орынбургты, Бангладеш, Сантьяго Бернабеу жамандасаңдаршы, қазақпыз ғой, бауырлар, өйтіп намасаңдаршы, басқа біреу жамандасаңдаршы, басқа мемлекет жамандасаңдаршы, шеше. Айнұр, Альфия, Әйгерім, Зульфия, Гүлзира, Гүл. Алло. Е, брат, үй жағыңа келіп тұрған ғой, қонсам қалай болады? Үйге қонам дейді, сен уже келіп тұрсың ба не? Брат, просто ауылда мама, папа барлығы келген ғой. Сыймайсың, давай. Өшіп тастаған несін? Алло. Брат, мына звондай бересің маған. Айттым ғой, үйде адамдар бар деп. Мә, брат, просто қолымда продукты бар тұғын ғой ше. Біраз тамақтар, сушняктар бар тұғын ғой. Жейтін тамақ, аумау, отырып әңгіме айтамыз ба деген ғой бір. Бар тұғын ғой, біраз аумау, жейтін заттар сенің үйіңе келіп жеп алайыншы деген ниет қой, брат. Ей, ей, 70 деген домофонды баса кіре берсеші. Е, қой, ұят та, үйіңде мамаң бар, аумаң бар, туысқандарың бар, қойшы, ұяламын просто ше. Қайта берейін, брат, одан да. Е, жоқ деймін, брат, кіре берші, қай жерде тұрсың, мен алдыңа өзім барам. Сосын, брат, Ау. Пошел. Апай, мына киімді ілесеңізші. Рахмет, апай. Азамат, тастама мені, сен жаурайсың ғой, Азамат, тастама! Азамат! Апай, куртканы бере салыңызшы, ренжімесеңіз. Е, суыңды нормально іше. Вообще. Ей, Рауан, сен қуасың ба, мен жаурап қалдым, шығар мені, тоңдым, тоңдым, Рауан, шығар! Ей, жаным сол. Фу, сасып жатыр, Рауан! Алло. Шүкір. Азамат, сонда мен пайдаланып, пайдаланып тастап кеттің ба не? Өзіңмен бірге алып кет мені. Қуасың ба, е, кетші. Мен де шетел бола аламын, сен де шетел бола аласың.